препаратта қан тамырына берілген. Қан тамырдың гистологиялық препараты гематоксилин-аэтин бояумен боялған. Қан тамырдың қабырғасы склерозға ұшыраған. Одан ішке қарай көптеген мына жасушаларды көріп тұрсыздар. Бұл жасушалар қалыну клеткалар болып табылады. Осыдан ішке қарай қан тамыр қуысын бітеген дәнекер тіннен тұратын тромбты көруімізге болады. Бұл тромб құрамы жағынан әртүрлі, яғни лейкоцит, эритроцит және тромбоцит жасушаларынан құралған. Осының ішіндегі мінекей мынау сарғыш болып тұрған бұлар эритроциттер. Ал қызғылт түспен тұрғандар бұл фибрин жіпшелер болып табылады. Сонымен қатар орта жақтарында олардың көк түрлі, көк түстілері орналасқан жасушалар, бұл көк түсті жасушалар лейкоциттер болып табылады. Яғни осындай құрылымдан тұратындықтан тромбты біз аралас тромб деген диагноз қоямыз. Негізгі себебі жалпы факторлар, яғни қан ұйытушы және де қан ұюға қарсы факторлардың жеткіліксіздігі, кенен калликрин жүйесінің жеткіліксіздігі және де жергілікті фактор ретінде атеросклерозды және де қабынуды жатқызуымызға болады. Негізгі ақыр ретінде қолайлы ақыр, яғни асептикалық аутолиз, бұл тромбтың өздігінен жоғалуы және де каналдар ашылуы, яғни канализация, сонымен қатар қан тамырдың қабырғасының ашылуы, васкуляризация және де қолайсыз ақыры сепсистік аутолиз болып табылады. Яғни осы тромбтың бір бөлігі қан арналарына түсіп сепсиске ұшырататын болады. Назарларыңызға рахмет.